Қазақстан ғалымдар ауыл шаруашылық дақылдарының жаңа сорттары мен будандарын шығарып, саланың дамуына өз үлестерін қосуда. Олардың кейбірі шетелдік тұқымдарды артқа қалдыруда. Мәселен, қант қызылшасының отандық сұрыптары тәттілігі мен суыққа шыдамдылығы жағынан ешбір елдікінен кем емес. Бүгінде олар Алматы және Жамбыл облыстарының шаруа қожалықтарында сынақтан өткізілуде. Тілшіміз Тілеу Ғабыл мыңжасар әңгімелейді. Қазақ егіншілік және өсімдік шаруашылығы ғылыми зерттеу институты Алматы облысының Қарасай ауданында орналасқан. Мұндағы биотехнология зертханасының кабинетінде өсімдіктердің әртүрлі тұқымдары өсіріледі. Ғалымдар оларды жан-жақты сынақтан өткізеді. Нәтижесінде 600-ге жуық сұрыптар мен будандар шығарылған. 150-ден астамы өндіріске жіберілген. Институт мамандары бірнеше жылдан бері қант қызылшасының қазақстандық жаңа сұрыптарын шығаруға ден қоюда. Біздің мақсатымыз сол өзіміздің өндіріске, өзіміздің тұқымдарды көрсету. Сондықтан ол жерде біздің сахаристіс дейміз ғой. Сахаристіс бізде қазір соңғы есептеген нәтижелерімізге келетін болсақ 21%, 25%-ке дейін сахаристіс өте көтерілді. Қант қызылшасының қазақстандық сұрыптары Айшолпан, Ақсу, Тараз, Шекер деп аталады. Бүгінде оларды Жамбыл облысындағы Мерке және Алматы облысындағы қамқорлық шаруа қожалықтары егіп жүр. Суыққа төзімді, демек келешекте солтүстік аймақтарда да егуге мүмкіндік бар дейді мамандар. Біз ол жақтағы әріптестерімізбен байланыстамыз. Біздің Айшолпан және Ақсу деген сұрыптарымыздан жақсы нәтижеге жетуге болатын көрінеді. Өйткені қанттылығы ресейлік және украиналық сұрыптардан кем емес. Ал мынау тәжірибе шаруашылығы 1700 гектар егістік алқабы бар. Онда дәнді, майлы және техникалық дақылдардың бірнеше түрі егіліп, сынақтардан өткізіледі. Әр гектардан 35 центнер арпа, 50 центнерге дейін бидай алуға болатыны дәлелденіп отыр. Ғылыми зерттеу институтындағылар қазіргі дейін 150-ге жуық авторлық куәлік алған. Оның ішінде 110 патент бар. Енді қант қызылшасының қазақстандық сұрыптары жерсіндіріліп, одан алынатын өнімдердің мол болатын дәлелденсе, таяудағы 5 жылда оған деген сұраныс күрт артатын болады. Ол шетелдік тұқымдардан арзан, әрі қамтылығы жоғары дейді ғалымдар. Тілеу Ғабыл, мыңжасар, Қуаныш Түргенбаев, хабар 24, Алматы облысынан.